Армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Ұлттық арна эфирінде, тікелей эфирде тегін тренингке танып кеткен өмір көркем жобасы бүгінгі бір сағатты өздеріңізбен бірге өткізуге бастап тұрмыз. Құрметті көрермен, қалдарыңыз қалай? Бүгін біздің бағдарламамызда өзекті тақырыптар қандай тақырыптар екеніне шолу жасап өтейін. Елімізде су тасқынына қатысты қазіргі ахуал қандай? Өңірлердің жағдайымен танысып келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Жарқынбек Амантайұлынан сұрағымыз келіп тұр. Құмар ойындарына деген тәуелділіктен құтылудың тәсілдері туралы, бәс тігуге құмарлық деген неден туындайтыны туралы психолог Серікгүл Сәлеммен талқылаймыз. Және дәрігерліктен кәсіпкерлікке қадам жасаған, декретте отырып түрлі бокстар жасап, табысты кәсіпті бастап кеткен Тоқжан Наушабекпен студиямызда сұхбат құрамыз. Бағдарламамызға сонымен қатар онлайн сұхбатқа 13 жастағы Фатима қосылады. Ол 1,5 жылдың ішінде 800-ге жуық кітап оқып тастапты. Рекорд орнатуының сыры неде? Қанша уақыт күніне ол кітап оқиды? Менің ойымша барлығымыз үшін де қызық, өйткені кей кездері біз бір күнде 5 беттің өзін зорға оқитын жағдайымыз болып жатады. Осы біздің кейіпкерлер бір сағатта мүмкіндігінше таным көкжиегін кеңейтуге талпынайық. Бірге болыңыз, атсалысыңыз. Бұл сіздің эфир. Бастаймыз. Өмір көркем. Алдымен маңызды ақпарат туралы. Жалпы елімізде құрметті көрермен су тасқынына байланысты ақпараттар легі үзілмей тұр. Қарғын су басталғалы 18 мыңға жуық адам құтқарылды, қауіпсіз жерге көшірілді. Оның 7 мыңға жуығы кішкентай бала. Медицина қызметкерлері мыңға жуық адамды қарап шығып, 40-тан астам азаматқа арнайы көмек көрсеткен. Құтқару жұмыстарын арнайы мамандармен қатар жергілікті атқарушы органдардан 12 мыңнан астам адам, 2,5 мың техника, 9 тікұшақ жұмылдырылған айтылады. Енді апаттық жағдайды ауыл аймақ тұрғындарына санитарлық гигиеналық заттардан тұратын гуманитарлық көмек көрсету жұмыстары жүріп жатыр. Осы кезде ол туралы өздеріңізге күн сайын айтып отырмыз, құрметті көрермен. Енді ресми ақпараттарға сүйенетін болсақ, елімізде 6 аймақта, яғни Ақтөбеде, Қостанай, Павлодар, Батыс Қазақстан, Ақмола және Атырау облыстарында тасқын қаупі әлі де басым екені белгілі. Су басқан аймақтардағы жағдай туралы Павлодар облысына барып, мән-жайды көріп тұрғындармен сөйлесіп келген Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты Жарқынбек Амантайұлынан сұрағымыз келіп тұр. Жарқынбек мырза студиямызға келді. Қайырлы күн, келіңіз. Қош келдіңіз, Жарқынбек Амантайұлы, түрледіңіз. Рахмет. Жолдан қашан келдіңіздер? Жолдан кеше келдім мен. Ахуал қалай екен? Ахуал енді Ертіс Баян өңірі бірнеше ауданымызда су алу қаупі төнген болатын. Соның ішінде Ақтоғай деген аудан бар. Ақтоғай ауданының Жалаулы деген ауылына су молынан келді. Сол ауылдың жартылай енді су алды деп айтсақ болады. Сол жерде 13 үй топан судың астында қалды. Ауылдың кіреберісі барлығы сол жаңағы қарғын судың құрсауында қалды. Одан бөлек бірқатар Ертіс ауданында міне кешелі бері тағы да Ұзын су деген ауылға қауіп төніп, сол қауіпті сейілту мақсатында, судың ғана бағытын бұру мақсатында республикалық маңызы бар жолды екі жерден үзе тұруға тура келді, бөлуге. Сол арқылы бұл Русская поляна және Атамекен деп аталады бізде. Ресей мен Қазақстанды байланыстыратын шекара жолы. Осы жолды уақытша жаңағы төтен жағдайға байланысты үзе тұруға тура келіп отыр. Енді одан бөлек бізде мынау солтүстік өңірге әлі қар енді-енді ерейін деп тұрған аудандар бар. Железин ауданы, Тереңкөл, Успен ауданы деген сияқты. Бұл енді мысалы Астанамен салыстырғанда ауа райында айырмашылық бар. Мысалы сол өңірлерде бүгінгі ертеңгі мысалы жылуларда қардың еру артуы мүмкін. Қауіп сейілді деп айтуға болмайды. Бірақ десе де құтқарушылар, төтеншіліктер, жергілікті жаңа әкімдік қызметкерлері, белсенді азаматтар, еріктілер 24 сағат кезекшілік етуде сол жерде. Әсіресе мысалы
әрбір ауылға бекітілген азаматтар бар, олар ауылдың маңайын шолып, су жиналып жатқан жерлер болса, судың ағып келіп қалу бағыты айқын болса, алдын ала хабар беріп, жаңағы штабпен тікелей байланысты отыр. Ал енді жаңағы ең су алу қатты болған, ең көп зардап шеккен жалаулы ауылы, бұл ауылда мен өзім болдым, әрбір азаматымен кездестім деп айтсам болады. Расымен де көне үйлер ғой, ескі үйлер, жаңағы саманнан салынған, шлактан құйылған кезінде. Соның барлығы біраз қабырғалар жарылып, құлау сондай жағдайлар бар. Одан бөлек енді ең бір несі айту жанаман, төрт түлік аман. Эвакуациялағанда бұл ауылдың жартысын алғандықтан, жаңағы бір 10-13 үйді алғандықтан енді шамамен ең қатты су келген, кейбір үйлердің ауласына келген, мынау ішіне кірген үйлерді айтып отырмыз біз. Бұл үйлер туған туыстарының, ауылдастарының үйіне паналап отыр қазір. Бірақ десе де, белсенділер тарапынан, облыс әкімдігі тарапынан, жаңағы біздің мынау депутаттар, облыстық мәслихат депутаттары тарапынан материалдық және алғашқы қажетті көмектер көрсетілуде. Енді бұл жерде әсіресе құрал саймандар, резина етіктер, насостар өте қажет болып жатыр енді. Сосын элементар түрде айтқанда қаптар дейміз ғой, құммен бүгін қоятын қаптың өзі қажет болып жатыр. Бірақ құдайға шүкір енді бұл өңірде азаматтардың белсенділігінің арқасында, жедел қимылдауының арқасында сол қажетті құралдар қазіргі таңда жеткілікті. 350-дей төтеншілік маман жұмылдырылған. Одан бөлек енді қателеспесем 150-ге жоқ техника бар ғой деймін. Одан бөлек мына Шолақсор деген бізде елді мекен бар. Шолақсор ауылына да қауіп төнді. Ол жерде Слеті деген өзен бар. Мына Көкшетаумен шекаралас. Бұл Слеті өзенінің енді бұл жерде кейбір уақытылы мұздың жарылмағандығы, мұз жару жұмыстарының жүргізілмегендігінен су бері қарай мұздың бетімен өтіп кеткен жағдай бар халыққа қарай. Бірақ енді абырой болғанда жаңағы төтеншілік мамандар уақытылы бұл жағдайды жаңағы ауыздықтап, ауылды аман есен алып қалды. Қазір қауіптің беті қайтты деп айтсақ болады. Енді одан кейін Железин деген ауданда болдым. Железин ауданы, бұл да шекаралас аудан. Алғашқы күні аудан орталығына қауіп төнген, бірнеше аулаға дейін су келген. Енді амалсыздан жаңағы жол асты құбырлар бар ғой, су өтетін. Соларды бітеп, ауылға суды жібермей ұстап қалуға әрекет жасаған, сол арқылы шынымен тоқтатқан. Тіпті бір бас машина дейтін ауылдың тұсында қардың суы мол келгендігі сондай, жолға қауіп төнгендіктен, бөгетсе, бөгу қойса жолды шайып кету қауіп төнгендіктен, бұл да республикалық жол, ашқан құбырды керісінше. Сол ауылды жағалатып отырып, 800 метрдей траншея қазып, Ертіс өзенінің арнасына апарып қосты, жаңағы қарған суды. Осы қазып деген осы процестердің бәрі осы аралықтарда, осы күндер болып жатыр. Осы күндер болып жатыр. Ертерек дайындалып қойған ба? Бұны мен айтып өтейін, әрине даярлық жұмыстары әсіресе өзен жағасында орналасқан елді мекендер үшін алдын алу жұмыстарының уақытылы жүргізілмегендігін енді ондай дүние бар, біліп отырмыз. Бірақ қар жылдағыдан қалың емес біздің өңірде. Бұдан да қалың қарларда бұндай болмайтын. Бұндағы бір себеп бар, енді бұл мамандарды айтып отыр, енді өзімізде сол елден шыққан азамат болғандықтан бұны топшылап отырмыз. Бізде қараша желтоқсанда жауын жауды, нөсер жауын. Нөсер жауын жауды да өте молынан жауды, кейін аяз түсіп кетті бірден. Аяз түсіп кетті, қар түспеді бірақ. Сол аяздың кесірінен жер тоң болып қалды. Былайша айтқанда енді одан кейін барып қар түсті. Енді қар еріген кезде ана мұздың бетімен ағып кетіп жатыр, жерге сіңе алмай жатыр, сіңіп үлгермей жатыр. Табиғи қалыпты процесте ол жермен бірге жібіп, орнында сіңіп кететін. Сондықтан бұл бұрын соңды мұндай су келмеген ауылдар көбі. Жазық жердегі, әсіресе Ертістің жағасында енді биік жар бар. Тасқын қаупі зонасындағы ауылдар емес. Ауылдар емес. Және Ертіс өзені бұл енді көрерменге түсінікті болу үшін айтып өтейін, биік 40-50 метрлік екі жағында жар қабағы бар Ертіс өзенінде. Ертіс өзенін тасыған кезде ол тек қана поймаға жайылады, ол халыққа қауіп төндірмейтін.
Ал сондықтан бұл өзеннен емес, бұл қырдағы қардың суы. Енді осыған байланысты мен бүгін облыспен енді тікелей байланыста отырмын. Сол өңірдің бір мандатты округтен сайланған депутат болғандықтан, мысалы неден сол Жалаулы ауылында төтенше жергілікті жердегі төтенше жағдай жариялау қарастырылып жатыр, ұсынылып жатыр. Ол бір, екінші, жалпы бізде мен кеше Баянауыл ауданының әкімдігімен тағы да байланысқа шықтым. Жалпы Баянауыл ауданы бұрынағы жылдар енді естеріңізде болса, ұдайы осы бір жолды су шайып кетіп, ұдайы қардың суы алып кетіп жататын. Енді таулы қыратты жер ғой бұл. Мына Қарағанды жақтан ағып келетін деген сияқты. Осы жағдайға байланысты бірқатар дайындық жұмыстар жасалған. Алдын алу. Енді ауданға хабарлассам, Құдайға шүкір, дайындықтың арқасында су сол жаңағы қойған көпірдің астымен өтіп жатыр. Жолдың үстінде 15 сантиметр шықты. Бұл енді біз үшін қауіпті жағдай деп саналмайды. Бұл қалыпты жағдай. Әзірге бақылауда ұстап отырмыз деді. Ал қосымша енді Құдай сақтасын, тағы да тау жақтан қар суы мол келетін жағдай болса, оны оған енді әзірлігіміз жасап отырмыз дейді. Десе де бұл енді бір босаңсыйтын уақыт емес. Әкімдердің, әсіресе аудан әкімдерінің қырағы отыратын, сағы отыратын уақыты. Жалпы енді әрине мына батыс өңір мен Оралдағы болып жатқан жағдайлармен салыстырғанда Ертіс Баян өңірінде енді шүкіршілік деп айтуға болады. Десе де зардап шеккен азаматтарға, жаңағы баспанасынан айырылған азаматтарға, баспанасы жарамсыз болып қалған жаңағы енді көне үйлер ғой, енді көзім көріп қайтты, азаматтарға тиісті көмектің президент жаңағы тапсырмасымен жүктеп берген көмектің уақытылы және толыққанды берілуін біз халық қалауы ретінде қадағалайтын боламыз. Жаңағы трассалар, республикалық маңызы бар трассалардың жабылған, әсіресе Ресей мен шекарадағы. Транзит қалай жүзеге асып жатыр? Бұл бізде Ресей мен бірнеше бағытта жол бар. Шарбақты аудан арқылы да, Железин ауданы, Успен ауданы және осы Ертіс ауданы арқылы. Бірақ енді негізгі ағын дейміз ғой, негізгі поток жаңағы көліктің үлкен жолы Железин ауданындағы күре жол болып саналады. Негізгі сол шекара бекетінен өте көп адамдар ары бері қатынайды. Сондықтан бұл Ертіс ауданы тұсындағы жолдың уақытша жаңағы ашылуы бұл бір келіп кетуге үлкен әсерін тигізеді деп айта алмаймын. Зиянын тигізеді деп айта алмаймын біріншіден. Екіншіден Ұзын Су деген ауыл енді ол елді мекенді аман сақтап қалу үшін бұндай қадамға, уақытша қадамға бару дұрыс шешім болды деп ойлаймын өзім. Өйткені біз енді транзитті сақтаймыз деп ауылды суға кетіріп алсақ, мен транзитті сақтау туралы болған жоқ па сұрақ. Қаншалықты альтернативалар бар соны нақтылау керек? Альтернатива баршылық, сондықтан айналып өтетін жолдар бар. Бұл бір біздің қарым қатынасқа байланысқа салқын тиеді деп айта алмаймын. Бұл сұрақтың сіздің сөзіңізді тыңдап отырған кез келген көрерменнің көкейінде оянатыны анық. Әрине. Иә, ойбай жол жабылып деген не болады деген сұрақ туындайды осы сөзсіз. Өйткені ол экономиканың кірісі. Қалай дегенде сол ауылдардың шағын бизнестерінің бір көзі еді. Сосын сұрап отырмыз. Енді жаңағы алдағы күндер ертең жылиды ғой, осы апта соңына дейін тағы жылиды. Жаңа қар ереді, өзі қар байы деп түсінетін болсақ. Сол жерде қауіптің зоналарындағы халықтың дайындығы қалай? Қазір мен енді жергілікті атқарушы билік өкілдерімен одай байланыстамын. Ол кісілер... Мен көрдім жаңа телефонмен сөйлесіп отырғаныңызды. Иә, тиісті құрал жабдықтарымыз жеткілікті және мына қауіп сейілген аудандар бар ғой бізде. Қауіп әуелден енді қар еріп ондай тасқын болмаған Май ауданы, Аққол ауданы сияқты Екібастұз қаласы мысалы осы өңірлерден қажетті төтенше жағдайларға қажетті құралдардың барлығы мына қауіпті аймақтарға жеткізілген. Техникалар жеткізілген. Енді бір қуантарлығы жердің тоңы осы бірер күнде жібіп үлгерді. Сондықтан осыдан былайғы келетін қардан енді алдыңғы кездегідей қатты бола қоймас деген үміттеміз. Бірақ айтып отырмын ғой, бір босаң суға болмайды, сағып отыру керек. Өйткені мына тоғайлы тұстар бар бізде. Тоғайлы тұстарда, тоғандарда молынан жиналып кетуі мүмкін су. Байқалмай қалуы мүмкін. Кейін ол бері қарай бірақ сәтте жаңағы
жетіп келуі мүмкін, ауылға басып қалуы мүмкін деген сияқты. Енді 18 үй жалпы облыста үйдің ішіне су кірген деп ақпарат алып отырым. Оның Шарбақты ауданында, Успен ауданында болған екен. Енді кейбір шеткері ауылдарда да осындай жағдайлар тіркелгендігін естіп отырмыз. Үйге кірген, бірақ аудан әкімдіктері топырақ жеткізіп, аулаларға топырақ түсіріп, көзім көрдім мен оны. Сосын мына қыс бойғы жағылған шлак дейміз ғой, көмірдің қалдықтары, соларды да пайдаланып, пайда асырып жатыр екен. Өйткені енді шұғыл әрекет жасау керек, кейде алыстан тасуға уақыт қысқа болады, осындай шұғыл қадамдарға барып жатыр екен. Енді осы тұста мен бірнеше мәселелерге куә болдым, енді ретке келіп тұрғасын айта кеткім келіп отыр. Мысалы, төтенше жағдай кезінде осы су басқан кездерде суды сорғызу үшін кейде мысалы өрт сөндіру машиналарын, көліктерін пайдалануға қажеттілік туындайды. Мысалы оларда өте қуатты насос бар, кейбір жағдайда күшті жұмылдыру керек болады ғой, енді көбірек. Иә. Сол тұста бұл ЧС ретінде төтенше жағдай деп есептелмеген жағдайда оларды кірістіруге аудан әкімінің құзыреті болмай қалады екен. Мысалы ол алдын алу керек тұр, уақыт тығыз, шешу керек мәселені. Мысалы мына жерді босату керек судан деген сияқты жағдай ғой, бюрократиялық тұстар ғой. Иә, осыны енді алдағы уақытта заң негізінде, заңнама негізінде көтеріп осындай бір дүниелерге мән беру керек екеніміз деп ойлаймын. Белгілі бір нормативтер, стандарттар керек шығар ол үшін. Ыңғайлау керек, өйткені әртүрлі жағдай болады. Міндетті түрде жаңағы өрттің болғанын күтіп қана отырғандары, мүмкіндік бар, су алып жатыр, бірақ біз өрт емес су деп отыра бергенге мысалы ол ақылға қонбайды ғой былай қарағанда. Сондықтан осындай бір тұстарда, ерекше жағдайларда барлық күшті жергілікті атқарушы билік пәрмен беру арқылы жұмылдыра алады деген дүниені енгізген дұрыс деп ойлаймын. Сіз енді осы өңірден жаңа мандатпен сайланған депутат болғаннан кейін сөзіңізден осы өңірге қатысты барлық мәселелерді толығымен детальдарына дейін білетініңізді көріп отырмын. Әрі сол жерде туып өскеннен кейін ол да бір әсерін тигізген шығар. Енді айтыңызшы, Қазақстан халқына қоры, осы жалпы Қазақстан халқына қорының бастағы негізгі жаңағы мақсаты төтенше жағдайларда да халыққа қолдау ғой, 5 миллиард бөлді. Ертең Қазақстан бойынша жалпы қирап жатқан, тозығы жетіп осы тасқаннан кейін жермен-жексен болған үйлер өте көп. Мынау 5 миллиард сол үйлерді қалпына келтіруге, үй салуға, үй алып беруге. Жаңағы есептеу мәселесі қалай болады жергілікті органдарда? Енді қадағаланып жатыр ма? Өте орын сұрақ қойып отырсыз. Бұл тек қана мемлекеттің бюджетіне салып қоятын болсақ, бұл үлкен шығын, үлкен салмақ. Жалпы кейінгі уақытта әлемдегі климаттың өзгеруі, геосаяси жағдайлар экономикамызға онсыз оңай болып отырған жоқ. Енді сондықтан мемлекет басшысы осы жолы кәсіпкерлердің барлығын осындай қиын сәтте халықты қолдауға, жұмылуға шақырды. Бұл жайдан жай айтылған сөз емес. Осындайда бір алпауыт бізде осы елдің, осы мемлекеттің қазынасымен, сол халықтың маңдай терімен байыған біздің үлкен олигархтар бар, біздің буржуазия бар деп айтсақ болады, белгілі бір деңгейде қалыптасып жатқан осы кісілердің көрінетін сәті, айтады ғой, ел басына күн туса, ер басына күн туса, етігімен су кешер деп. Осы кезде ер азаматтар, елдің жаңа кәсіпкерлері жұмылу керек. Әрине, есептеу мәселесі былай, бір үйге орта есеппен 22 миллион деген сияқты цифралар айтылып жатыр. Бұл енді шығынды қазір арнайы комиссия әр жерде, әр өңірде жасақталады. Солар мына апаттың беті қайтқаннан кейін есептеу жүргізеді. Мысалы, төрт түлігінен айырылды ма, үйінің қалпына келтіруге жарай ма, жарамай ма деген сияқты. Енді кейбір жаңа салынған үйлер болуы мүмкін. Мысалы, қай өңірде экспертиза болады. Экспертиза болады. Содан кейін барып шығын есептеліп, соған орай көмек көрсетіледі. Бірақ сарапшылар комиссиясы болады. Сараптау міндетті түрде жүргізіледі. Енді әріптестерімізбен осындай оқиғаларды, осындай тәуелсіздік жылдарындағы тәжірибені сараптап отырсақ, табиғи апаттан зардап шеккен азаматтардың, отбасылардың бірде бір қолдаусыз қалған дерегі тіркелмеген екен. Сондықтан енді бұйырса, жоқ. Жалпы волонтеры болсын, қызметкері болсын, бизнесі болсын, медицина, төтенше жағдай қызметкерлері, қарулы күштер,
Қорғаныс министрлігі көріп отырмыз. Күн сайын осы тікелей эфирлерде байланысқа шығып хабарлап жатырмыз. Халыққа реніш жоқ. Бірікті. Осы тұста үлкен бір ауызбіршілік байқалып жатыр. Әрине, одан да үлкен белсенділік күтеміз. Дегенмен бұл жерде ренжи алмаймыз. Кәдімгідей кішкентай жүгіріп жүрген студенттерден бастап еңбек етіп жатыр. Біздің міндет осы экран арқылы халық қалаулылары бар. Алғыс айту. Алғыс айтудан жалықпағанымыз жөн деп ойлаймын. Осы сәттерде өткен ол бізді күш-қуат беретін жалғыз бір. Дәл айтасыз. Қуат көзі деп ойлаймын. Халыққа алғыс айта кету керек. Бір ауыз мен де айта кеткім келіп отыр. Осы көзім көрді. Павлодар облысында, Ақтоғай ауданында болсын, Железин ауданында, жолда Қарова ауылында, Жаңабет ауылында халық өз күшімен көп жұмысты, халық өз күшімен ұстап болған. Көп тасқынның бетін жергілікті әкімдер, ауыл әкімдері басқарып, ағайын көппен көрген ұлытой деп жұбылып жатқан көзіміз көрді. Әрине басымызды иеміз, осы бірлігімізден айырмасын алды. Иә, айтқаныңыз келсін. Көп рахмет сізге, уақыт бөліп келгеніңізге. Біз де аздығымыз өз құрметті көрумен сосын жалғастырамыз. Өмір көркем. Сұрай құрметті көрмендер, жалпы кейбір деректерге сүйенетін болсақ, елімізде 350 мыңнан астам тұрғын құмар ойынның құрбанына айналған екен. Статистика бойынша 10 жұптың жетеуі ойынға тәуелділіктің кесірінен ажырасып отыр. Биыл елімізде құмар ойындарға қатысты 50-ден аса шектеу енгізілетіні белгілі болды. Мұндай заң жобасы парламент мәжілісінде талқыланды. Енді біз айта кетейік құрметті көрерменде Атырауда өткен ұлттық құрылтай кезінде мемлекет басшысы құмар ойынмен күресудің кешенді жоспарын қабылдауды да жолға қойған еді. Депутаттардың айтуынша лудоманияға қатысты тыйым тетіктерін әлі де толықтыру қажет. Қорғалатын ойынның құлдығына қалай құтыламыз құрметті көрермендер? Бұл жалпы ойынға әуестеніп, лудоманияның құрбаны болып жүрген жақындарыңыз болса, сіз жеке тұлға ретінде өзіңіз қалай көмектесе аласыз? Осыны біз әрбір көрерменге пайдалы болсын деп, себебі осындай статистика кем деген кезде біздің ортада әріптестеріміздің арасында, достарымыздың, мүмкін туыстарымыздың, мүмкін шаңырағымыздың ішінде осындай адамның барын растайды. Демек, оған көмектесетін ең бірінші адамға адам ғана керек дегендей біз өзіміз. Сол үшін статистиканы төмендету біздің жанашырлығымызға байланысты. Біз қазір студияға осы лудоманияға қатысты көптеген кейстерін айтып бере алатын осындай жаңағы келушілермен, емделушілермен тұрақты жұмыс істеп жүрген психолог Серікгүл Сәлейді шақырдық. Сұрақтарымызға сізде қосылсаңыз болады, жауап іздесеңіздер болады. Серікгүл хан, келсеңізші. Қалыңыз қалай? Серікгүл Сәлей деп айта бастағаннан, әйгерім қалайсың деп шыға беріп жүр. Жүгіріп шықпайсыз ба? Ұрсаң ба сізге? Терлетіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Менен қорқып отырса? Жоқ, қорқып отырмын. Жақындасаңызшы. Үйреніп қалған ғой, нөмі сізде шақырғанда мен шетке отырып, мына жаққа бастым. Енді мына жаққа келген бүгін бір өзім ба? Бүгін сіз жалғыз. Бүгін сізде бенефис. Құрметті көрермендер, енді өздеріңіз өмір көркемді тұрақты көретін болсаңыздар, көздеріңіз үйреніп қалған шығар. Серікгүл ханым біздің әріптесіміз сияқты болып кеткен, әзілдесіп жатырмыз, айып қылмаңыздар. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет. Енді лудомания, иә? Былайша алып қарағанда симптомы шықпайды. Білмейсің, не істеп жүргенін түсінбей қалуың да мүмкін. Қалай анықтасақ болады? Айналамызда мынау жаңағы айтып отырған статистика, ол жаңағы осы лудоманияға шалдыққан адамдардың жанымызда барын растайды. Кем дегенде. Қалай анықтасақ болады, қалай көмектессек болады? Негізі анықтала бастайды, оны сезеді жақындары, бірге тұрып жатқан адамдар. Әйелі, ата-анасы, егер әлі тұрмыс құрмаған болса, иә. Мысалға былай жасырын бола бастайды. Көп нәрсесін айтпай тұйықталып, иә, құпияшыл бола бастайды, дұрыс айтасыз. Содан кейін бірге дастархан басында бірге отырмайды, қашқақтайды. Содан кейін көбірек өтірік айта бастайды. Айтқан нәрселері бір-бірімен қисыны жоқ, осылай. Содан үнемі ақшамен проблемалары болады, ақшамен мәселесі болады. Ақшамды жоғалтып алдым, бірдеңе сондай қиыншылықтарға шалдығып қалдым, маған ақша керек. Үнемі әр түрлі сылтаулармен сондай ақшаға бір жарымай жұмыс істесе де тапқан ақшасы өзіне жетпей, не жасап жүрсе де сондай ақшадан көп қиыншылықтары болып сондай болып жүреді.
тамағы ішуі бұзыла бастайды, өз-өзіне қарамай жеке. Жандай, мысалы, киім кешегін жуу, бір жеке денесін таза ұстау, соған байланысты да өте көп бұзылулар байқала бастайды. Содан кейін мінезінде ашу шаңды, қыза, бір жай ғана сіз сұрақ қойыңыз мүмкін, ол сұрақ қарапайым сұрақ. Сол сұрақтың өзіне сабырлы түрде жауап бермейді, бірден ашуға, заға беріліп, сондай болып кетеді. Содан қарап отырсаңыз, бір із-түссіз, қайда жүргені белгісіз жоғалулар басталады. Қайда жүр, не істеп жүрді, соған байланысты. Бір айтқаны, бір айтқаны мен қиылыспайтын осындай. Біраз нәрселерімен, осы нәрселерімен бақылап біле бастайды. Олар ұлдаман осы ауруына шалдыққаннан кейін бұның асқыну жаңа үшінші, төртінші кезеңі не өтіп кетті деген кезге дейін осындай нәрселерден көп нәрсе байқалап бастайды негізінде. Ал анықтадық. Сосын не істейміз? Анықтағаннан кейін мен және көп уақытта былай ата-анасы жаңдай қалтасынан бір белгілі бір қағаздарды, чектерді тауып алады, көбі солай да анықтап өзінің күмәніне толықтай бір сенімділік келіп жатады осы ауырға шалдыққан. Енді келесі нәрсе міндетті түрде алып ап осы лудомандармен жұмыс жасайтын маманға апару керек. Өйткені маманға апармайынша сіз өзіңіз жаңағы терапия жасап, немесе осыдан құтқарам деп отырғызып алып, көбі өздері сондай бір сессия өткізеді де, маған айтыңыз барлық нәрсе, не істеп жүрсің, не қылып жүрсің, бәрі шындықты айтсаң болды, мен саған сенем деген сияқты. Олар сол кезде бәрі бір толық шындығын айтпайды, бір шетінен, шет жағасынан бір 10-15% шындығын айтып, осындай қарызға кірдім, сондай адамнан ақша алдым, соны жабам деп ойнап жүрмін деген сияқты көп сондай шындықтың бір 10-15% айтқанымен, оның айналасы тола өтірік нәрселерін айтқандықтан сеніп қалады да, онда болды осы қарызыңды жауап берейік, содан кейін ойнама, қой дейді де, жаңағы ауруын асқынуына қадам жасап бастайды жақындары. Соның қарызының бір шет жағасын жауап беріп, енді болды ойынға жолама, не істейік сен соған жоламас үшін деп. Сонда өздері де осы ойын құмарлық ауруына шалдық балды деген шындықты қабылдаудан қорқады да ата-ана жақындары. Сондықтан енді соған шалдықпас үшін, я жедел құтқарып бір соның құтқарушысы болып жаңдай, не істейік, жаңадан жұмысқа кіргізейік, немесе осындай көлік алып берейін, телефоның қайда, ломбардта, ана нәрсең қайда, ломбардта, онда жаңасын алып берейік, немесе соны ломбардтан шығарып берейік, оны қайтадан ойынға салатындай ақшасы болатын оған жағдайды жасап береді. Содан соны алып алады да, ол қайта салады, қайта кетеді, осы жақтармен жүре береді. Сондықтан бірден сол кезден маманға барса, ойын құмарлық туралы көп ақпараттарды сол жерден алады, және ойын құмарлық ауруын асқынуына өздері қорек көз болмас үшін қандай шекараны ұстау керек, не нәрсені білу керек, маман ол кісілердің өздерімен де жұмыс жасалынады. Бұл жерде міндетті түрде сондай кешенді жұмыс жасау бағдарламасы іске қосылып бастайды. Лудоман өзінің лудоман екенін, немесе сол жолға түсіп бара жатқанын, картада жол көрсетіп тұрады ғой, сол сияқты жақындап қалғанын қалай түсіне алады? Жалпы түсіндірейікші, кімдер бар? Өйткені бар ғой, мен сізге айтайын. Қазір интернеттен тегін кино көретін кезде басында жарнама болып жатады, өзіңіз білесіз. Мен білмеймін ол не екенін. Жаңа 25-ші кадр эффектісі ма, енді жарнама бизнесіндегі басқа қосымша нәрселерді айтпай ақ қояйын. Бірақ менің өзім соны жүктеп алғым келіп, жүктеп алса осындай көп ақша болса я деген сияқты ой келіп қалады. Сәйкесінше өткізіп жібересің де, бірақ қалай басталады осы, айтыңызшы адамдарды. Мен қанша жерге осы бағдарламалар қатысып жүрмін, я егер мынау сұрағыңызға бірден 5 деген балл беремін, осы сұрақты бірінші рет қойып тұрмаған. Өйткені сұрақтың қойылуына байланысты тақырып өрбейді ғой. Яғни қайдан біледі, ойын құмардың өзі қайдан біледі. Бірінші кезекте олар жалпы өзінің, мысалы, студент кезден басталады. Студент ол оқу сабағы бар, стипендиясын алады, алған стипендиясын ойынға салады. Ойынға салады да ұтылады, содан ол барлық өзінің қасындағы достарының да стипендия алғанын біледі, солардан өтірік сылтаулар айтып қарызға ақша алады, жұмыс істеп жүр ме, жалақысын ойынға салады. Яғни жұмысты ойынға салатын ақша табу үшін істейді. Стипендияны ойынға ақшаны салу үшін күтеді. Сөйтеді де, осы міне алғашқы сөйтіп бастаған қарызға ақша сұрап, өзі бір қызбен жүріп жүрген қызына
неше түрлі өтіріктерді құрастырып, содан ақша сұрап бастайды. Анаған керек, наған осындай нәрселерді өтіріктермен. Одан арғарай телефонын салады, ломбардқа өзінің бір бағалы заты сонын салады, одан кейін достарының телефонын сұрап алып салады, қызының телефонын, оның бір жаңағы әшекей бұйымдарын алып ломбардқа салады. Яғни қарызды қарызбен жабады, содан кейін бір қиыншылық жағдайларды ойлап табады. Әкем ауырып қалды, анам ауырып қалды, соған ем-домға сондай ақша керек деген сияқты. Яғни басты себебі ойынға салу үшін, ойын ойнау үшін жұмыс істейді. Ойын ойнау үшін жаңағы стипендия жалақыларын ломбардқа сол үшін ақшаны алады. Бірінші себеп, мен осы ауруға шалдықтым деймін. Екінші себебі, мен қолымдағы тұрған ақшаның бір аз ғана бөлігін саламын деп өзіме минимализировать етіп рұқсат беремін де, қалғанын жаңандай салмайын, болды содан тоқтаймын деп. Осының барлығын салып тастаймын. Яғни тапқан жалақымды, тапқан табысымды, немесе стипендиямның бәрін салам. Қалтамда бір теңге қалдырмай бәрін салам. Яғни сіз ойын құмарлық ауруына шалдық қалдыңыз деген сөз. Келесі, осы ақшаны, ойынға салатын ақшаны табу үшін мен үнемі жай отырған кезде де ойланып отырамын. Ойымның барлығы, енді ставканы қойғанда кімге қойсам, қандай ойыншыларды зерттейім, сол қойғалы отырған ойыным туралы зерттейім, анау ойнайтын команда туралы зерттейім, мен жай отырған кезде де басыма тек қана солар туралы ой келіп отырады. Бұл жерде бір қызық, өмір туралы, жай өмірдің көркем екен туралы әңгіме болып жатып мүмкін, ертеңгі бас қозу туралы әңгіме. Мен ол әңгімеге кірмеймін. Мен қолымда телефон отырғанда да жаңағы командамды зерттейтін ақпараттарды іздеп үнемі тек қана сол туралы ойлап бастаймын. Осы нәрседе менің жаңа ойын құмар екендігім, осы ауруға шалдыққандығыма апарады. Әкелетін нәрселер. Осындай фактілер бірінші есеп болады. Мен студенттердің ортасында өзінің ауруға шалдыққан екенін осы бағытта дәріс жүргізу арқылы көп біразын анықтадық осы бағытта. Тіпті бір қызбен жүрсе де, бір жаңадан біреумен танысса да, содан ақша алу мақсатында соны қайтсем өзім пайдама пайдаланам деген мақсатта осы таныстықты жалғастырады. Бұл да сенің осы ауруға шалдығып қалғаныңды білдіреді. Мені мотив қызықтырады. Қалай келеді оған? Бірінші кезең. Сезімді бос орын толтыру сол ма? Сезім. Сезімдің жетегінде келеді. Яғни былай, тек қана өмір қызықсыз емес, адамның өзі сезінуі керек. Рахат, қуаныш, бақыт сезімдер бар ғой. Сондай өте жақсы, жоғарғы деңгейде сезінетін сезімдер бар. Сол сезімдерді мен сезінбеймін. Маған бір өзіме деген сенімділік жетпейді. Бір әрдайым өз өзіме күмәнданып қараймын. Қатты қуана алмаймын, көптің ортасында ашылып сөйлей алмаймын, қысылам, көп адаммен тіл табыса алмаймын. Сондай бір сенімділік жоқ, бір сондай бір адаммын, солай өсіп келе жатырмын, солай өсірген. Мен үйімнен сондай қылып өскем де, отбасында, мектепте буллингқа тап болғам, көп жағдайларда. Сондықтан ортамен қарым-қатынас құра алмаймын. Мен бір мынандай вау дейтін сезімдерді сезінбегем. Мен осы сезімді алғаш рет, ой, лудаман деген сөз, менің тәуелді затым ақша. Ақша болған кезде мен жаңандай өзімді сенімді, арқам бар, кез келген адаммен тіл табыса алам, солай сезінемін. Сөйтемін де мен ақшаға тәуелді болам. Ақша менде болған кезде болды. Менен бай адам жоқ. Мен батыл болам, өзіме сенімді болам. И барлық осылай иллюзияға шығып кете берем. Сонда бұл сезімнің ауруы. Сезім маған сезіну керек толық сезімдерді сезінбегендіктен мен осы ауруға шалдығам. Сонда мотив сезімнің жетіспегендігі. Ал орнын қалай толтырамыз? Орнын бірінші кезекте... Орнып қалмас үшін не істейміз? Орнып қалмас үшін былай да, таналар көп біздің адамдарымыз жақсы біледі өзі баласы бір дұрыс болмайды ау деген жақтарын. Сен мына жүрген жүрсің дұрыс емес. Яғни оның іс-әрекет поведениялары осындай бір бұзылатын жақтыққа кетіп бара жатқан олар сезеді, айтады. Сен мына жатқан жатысың, мынау жүрген жүрісің, небір адам сияқты шықпайсың, жүрмейсің, осындай қылмайсың деген сияқты. Немесе өте көп сенім артады. Сіз солай балаға байланысты осындай күмәніңіз бар ма? Осы баламның мына жерлері осы дұрыс емес деп әу бастан психологқа барып, апарып, бірге жетектеп, бірге барып, өзіңізде барып, бұл баланың өзінің ортасымен сенімді тіл табысуына, қыздармен, ұлдармен тілдесіп, осындай жұптық қарым-қатынас құра алатын болуының барлығына алғашқы кезде дұрыс жағдай жасау жіберу керек. Ауа райын дұрыс құрып беру керек. Біз ондай нәрсеге назар аудармаймыз. Өзі сондай бала, өзі сөйтіп жүр, содан өз дұрыс болып кетеді деген сияқты көз жұмып қараймыз. Ол дұрыс болып кете алмайды, оның қасындағы адамдар, қасындағы жүрген құрбылары, достары
ортада өздерін сенімді, кез келгенмен қалжыңдасып, тіл табысып, емін еркін ұстайды. А бұл бір түрлі қысылып, қымтырылып отырады, өзін-өзін жайсыз сезініп. Ақшасы болып қалған кезде, бұдан керемет жомарт, бұдан мықты адам жоқ, сондықтан мен сезімдік тұрғыда тәуелдімін. Сол ақша бар жағдайға қарай қайтадан ұмтыла бастайды. Yeah. Махаббат керек сияқты онда көбірек. Көңіл кімнен? Жақындардан. Жақындардан. Yeah. Орны жаңа бос орын қалдырмау керек шығар. Иә. Yeah. Ол енді бала кезде қазір өсе есеп қалғаннан кейін жаңағы ата-анасы барлық қарызын жауап беріп, машина беріп, ойбай үйлендіре қояйық бұны. Елден қалдырмайық, бірден істейік, сонымен қоя қояды деп ата-ана неге жағдайын жасайды? Өйткені олар кішкентай кезінде бұған көңіл бөліп жаңағы махаббатты бермегеннен кейін өздерін кінәлі сезінеді. Сондықтан сол кінәлі сезініп қалғаннан кейін сол сезімнен құтылу үшін қазір бұның қарызын жауап беріп сөйтіп қармаққа түсіп қалады. И және бұл ойынқұмарлар осыны біледі де олар бейсанада. Сол жақындарын менің осындай болып жүргенімде сен кінәлісің деп манипуляция жасайды. Сондықтан сен кінәлісің деп оларды кінәлі қылып қояды. Өздерінің кінәлі екенін сезеді де, сен қайда болдың осы кезде мен қасымда? Сонымен жатса жайылып, тұрса жастық болып, қасына төселе береді. Сонымен бұл ауру, жалмауыз ауру. Бұл бәрін жалмайды. Үйдегі бар мүлікті жалмайды. Берекесін қашырады. Барлық берекесін қашырады. Иә, үйден айырылады. Қаншама үлкен пасыз. Бала кішкентай кезінде, жас балалар тәрбиелеп отырған ата-аналарға оның өзінің бойындағы сенімділігі арту үшін ең үздік жаңағы талғамға сай киім, ең қымбат ойыншықты қолына ұстата бермей, жай ғана сыртқы материалдық факторлар емес, махаббатты көбірек беріп, иә? Сырласып үйретіп, проблемасы болса айтып үйретіп. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, сол кезде бәлкім теріс жолдардан кез келген адаммен тіл табыса алатын қылып, достары көп болатын қылып, өзінің ата-анасына өзінің қалауын, өзінің ойын ашық айта алатын қылып, яғни баланың тәрбиесімен айналысу керек. Балаға уақыт бөлу керек. Баламен бірге уақыт өткізу керек. Ханым бізге көрермен хабарласып тұр екен. Тыңдайықшы, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Эфирге қостық сізді, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Я, айта қойыңыз, қайырлы күн. Психолог ханым, сұрақ қояйын деп едім. Жақсы. Менің досым бар да, ол құмар ойынға қазір беріліп кетті. Жаңағы ішкен асын жерге қояды қойып, тапқан табысын бәрін сол құмар ойынға қояды. Ата-анасы қазір айтқанда қиналып жатыр. Жаңағы футбол болсын, бүкіл қандай үйлер бар, букмекерлік орталығы солардың бәріне қоя береді. Енді психолог ханымға сұрақ қояйын дегенім, бұны қалай жеңсе болады? Иә. Осыған келе жатыр едік әңгімеміз өзі. Соңында неге пайда болады, қайдан пайда болады, кім болады, енді не істейміз? Не істейміз дегенде, бірінші кезекте осы мына достары, жақындар қасындағы жанашырлары, көрменде досы ғой. Досы. Сол досы енді ата-анасында да біліп жатыр, барлық ақшаларын құртып жатқан ата-анасынан жақын біреуді алып, тағы да бірнеше адам, яғни үшеу, төртеу болып, осы достарын алдап болсын, сулап болсын, немесе бір кішкене мәжбүрлеп болсын, осын алып ап, бізге орталыққа алып келу керек. Содан кейін бізде орталықта арнайы біздің техникамыз бар. Біз отырғызып қойып сол жерде олармен жалпы отбасылық жақындарымен біріккен мынандай топ өткіземіз. Ол бір сағат, бір жарым сағат уақыттарын алуы мүмкін. Соған әкелсе, сол жерде біз оның осы ойынға тәуелді болып қалып, қазір айналасына ең жақын адамдарына үлкен зиян келтіріп жатқанын оятатындай, көзіне өзінің ойын құмарлық ауруына шалдығып қалған сезіндіретіндей арнайы өзіміздің жасайтын әдіс тәсіл техникаларымыз бар. Сонымен оны жаңдай осындай сілкіндіріп алып, содан кейін барып ары қарай жаңдай жатқызу керек, ем алғызу керек. Себебі сырттай жүріп ол ем ала бермейді. Ол өйткені әйтеу өзінің ойын құмар екенін ауруын мойындамайды, қабылдамайды. Сондықтан бірінші кезекте мамандардың көмегіне. Бір адам әкеле алмайды. Сондықтан бірнеше адам бірігу керек. Бірнеше адам және маман қасына қосылады, сол кезде бұл өте нәтижелі болады. Мысалы, бізге келіп, біздің көмегімізге жүгінетін қазіргі уақытта бізде 150 азаматтар мен азаматшалар жатыр қазіргі уақытта. Солардың 95% осылай жақындары мәжбүрлеп, алдап, сулап, сөйтіп әкелумен басталады. Сондықтан бұл өте эффективті қадам. Қалай алып баруға болады, соны сұрағым келген. Мысалға мен айттым енді, жақындағы бір мысалды айтайын,
осындай бір жерге барып, жаңдай, бір жаңадан машина сатып алғал жатыр, соны көмектес, немесе пәтер сатып алғал жатырмыз. Соған бір адаммен кездесеміз, осындай қыламыз деп алдап апарат. Немесе бар да солай сөйлеші деп, осылай ертіп алдап әкелсе болды. Бізде мықты психотерапевтер, мықты психологтар бар, тәжірибелі 5-6 жыл осымен жұмыс жасап отырған. Солар өздерінің жұмысын іске асырады. Сондықтан жағандай болады ғой, мойындамаймын, ондай емес, менде шаруаларым болмасын, апай төпей жаңағы төбелесіп, қарсыласып, ондай жағдайлар болды ма сіздерде? Өзі жақындарымен сөйтіп төбелес ондай болып кетпес үшін мен бармаймын оған деп, олар солай қарсы шығады. Сондықтан мынау достары соған көмектеседі. Сондықтан алдау тәсілмен олар өздері өте алдағыш болғандықтан өздерінен де сондай ас түсіп бір алдаумен біздің есікті ашқызып соған әкелсе болды. Болмаса мәжбүрлі түрде әкеледі. Мен жаңа бірнеше пайызын айтып отырмын. Кәдімгідей қолын ұстап, жаңдай машинаға салып, екі жағынан екі досы ұстап отырып, мәжбүрлі түрде әкеледі де. Келет тек екі досы ғана емес, міндетті түрде ата-анасы, жақын біреулері қасында болу керек. Сонымен интервенционка деп аталынады. Бізде мықты техника бар. Соны өткізіп нетеміз. Яғни басты нәрсе, бұлар 95-97% мойындамайды, келмейді, қашады. Түсіндім. Рахмет сізге, Серкүл ханым. Лудомания, сақтану жолы, анықтау жолы, қалай көмектесеміз. Серкүл сәлемен психолог, осымен айналысып отырған маман. Керек ақпараттарды алдық, енді құдай бетін аула қылсын, бірақ жан жағымыздағы адамдарға негізі қандай жағдайды да болмасын. Ол телефон қарай береді деп ана қоймай. Ол сондай өзімен өзі тұйық деп қана қоймай, көбірек мән беріп, жағдайын біліп, сұрап жүрек. Ол бізден салыққа жететпейді, ақыға жететпейді, біреудің жағдайын сұрау, біреуге махаббат беру. Солай өзімізді, өзіміз қоғамымызды емдейміз деп ойлаймын. Рахмет сізге, бізде аздағанымыз, құрметті көрермен, сосын хабарымызды жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға өзінің жұмыстарын әдемілеп, кәдімгі бір керемет жәрмеңкедегідей қылып орналастырып, біздің келесі кейіпкерімізге келіп қалды. Жалпы көріп тұрған шығарсыздар, әсіресе осы Рамазан айында шақырған үйге құрғыл бармайын деп, осы Рамазан айында жаңағы ауызашарды арнайы ұйымдастыратын адамдарға құрғыл бармауға әдемі, немесе жалпы кез келген жағдайға сыйлық жасаудың әдемі тәсілдері, және қайталанбас тәсілдері. Осыны кәсіп қылып отырған біздің студиядағы келесі кейіпкеріміз Тоғжан Наушабек. Қош келдіңіз Тоғжан, қалыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз. Мен бәрін сіз өзіңіз жасадыңыз? Иә, өзім жасап келдім. Қолдадым. Әзірге тек жалғыз өзіңіз жасайсыз? Әзірге өзім жасаймын, бірақ мереке кездерінде өзімнің сіңілім бар, туған сіңілім, соны көмекке шақырамын. Жұмысшыңыз сіңіліңіз? Иә. Оның арманы емес бұл? Жоқ, оны жалдайсыз. Ол дәрігер, оны жалдаймын, көмекке шақырамын. Сіздің негізгі мамандығыңыз? Негізгі мамандығым мейірбике. Мейірбике мамандығы бойынша 5 жыл жұмыс істедім. Сосын декретке шыққаннан кейін осы жұмыспен айналысып, қызығып, қазір осы табыс тауып отырмын. Декреттен кейін де осымен айналыса беретін сияқтысыз ғой? Қазірге магазин ашу жоспарда бар. Дүкен ашылғаннан соң мүмкін сатушы қыз қойып, өз жұмысыма шығуым да мүмкін. Операционкадан шығамын дейсіз ғой? Мүмкін. Жақсы түсіндіріп беріңіз. Бұл не нәрсе, қалай енді өз тауарларыңызды көрмендерге? Бұл жерде бізде негізгі өнім осы кепкен жемістер, яғни сұқа фруктылар, жаңғақтар. Ағаштарын да өзіңіз жасайсыз ба? Бұл жерде жоқ, бұны арнайы тапсырыс береміз. Ағаштарды осы Астана қаласында арнайы тапсырыс беретін өзіміздің неміз бар. Шеберхана бар, иә? Шеберханамыз бар, сол кісілерге тапсырыс береміз. Өнімдерді де арнайы ең таңдаулы, свежий өнімдерді алдыртамыз. Қайдан аласыздар? Нені? Өнімдерді базардан өзіміздің жеткізушілеріміз бар, сол кісілерден алдыртамыз. Мұна домбыра пішіні, е? Домбыра. Мұна отырған? Мұна бізде ораза қабыл болсын деген боксымыз. Ішінде осындай, е? Осыған ұқсас болып толтырылған. Мұна бізде рамадан боксы, айшық ретіне жасалған. Ішінде феники, құрма, яғни шоколад қоратылған құрмалар. Мұна бізде клубника в шоколаде, қазіргі ең хит өнімдердің бірі. Және мұна біздің букетіміз сұқа фруктыден тоғыз жиналған. Бір букетті жаңа бір осы ораманы жасауға қанша уақыт кетеді? Мысалы мұна домбыраны? Домбыраны жасауға жарты сағат, көп дегенде 40 минут кетеді. Ал букеттерді жинауға бір сағат, үлкен болса 2-2,5 сағатқа дейін кетуі мүмкін. Қиындығына қарай. Яғни сіз осылай отырып
қол жұмысын жақсы көресіз? Қол жұмысын жақсы көремін, иә. Қайдан келді идея осы айналысуға? Бұл идея негізі мен мейірбике болып істеп жүрген кезде менің участогымда, яғни аймағымда бір мамаша болды, осындай букеттер жасайтын Аял Нұрмахан деген кісіні естіген шығарсыздар. Сол менің ұстазым, мен сол кісіден оқығам. Сол кісіден көріп қызықтым басында, сосын мен ең алғаш YouTube-тен көріп өзім бастай бастадым. YouTube-тен жинаған букеттерім ұнамағандықтан Аял Нұрмаханға барып оқып, курс алып, онлайн курс алып оқып, қазір осы букеттерімді өзім жасап отырмын. Қаншалықты табысты? Бұл жерде кем дегенде бірге бір табыс көреміз, яғни шығынымыз 5000 болса, таза табыс 5000 теңге қалады. Яғни қазіргі бизнесте мысалы мынандай жаңа тенденция негізі қалыпты, бірақ біздің елде енді пайда болып жатқан бір жұмыс сағатыңызды қаншаға бағалап отыр осы бизнес? Қанша бір жұмыс сағатыңызда қанша табыс түсіріп отыр сізге? Бір сағатта, енді тапсырыстың көлеміне қарай, кейде бір сағатта 40-50 мың табатын кездер болады. Кейде 5-6 мың табатын кездер болады. Орта есеппен бір сағатта 20-30 мың. Жалғыз өзіңіз. Балаға кім қарайды ол уақытта? Үлкен балаларым садикте, кішкентайым ұйықтайды в основном. Қазір енді айлық табысыңыз 2 миллионға жетіпті. 1,5-2 миллион. Айналым емес, бұл табыс, иә? Табыс. Бәрі 20 мың теңгелік. Курстан басталды? Иә. Курсым 20 мың емес, курсты 110 мың теңге оқыған. 20 мың теңге ол менің ең алғашқы салған шығыным. Букет жинау үшін салған шығыным 20 мың теңге. Айтыңызшы, мынау мысалы құлпынай, шоколадқа батырылған құлпынайға қатысты, қазір енді өте көп қой, өте көп және танымал. Қалай сақтау керек, қалай таңдау керек, өйткені кейде сатып аласың, шоколадтың астында құлпынай тұрып қалған болып шығады. Немесе дұрыс жуымаған ба, мен білмеймін не болатын, бірақ мүлдем дәмі кетіп қалған, солып қалған болып шығып жатады. Жасаған адамға байланысты ғой, ол енді сіздерде ең арзан деген кейбір адамдар арзанға жүгінеді, дұрыс па? Арзан жерде ол арзан өнім қолданылады, сондықтан ең арзанға жүгінудің қажеті жоқ. Бізде мысалы тек белгиялық таза шоколад қолданғандықтан бізде баға қымбат жүреді. Яғни ең арзан болса ол жерде, яғни коммуниканың нашар болуы мүмкін, и шоколадтың арзан болуы мүмкін. Тек жалғыз ғана жаңағы фактор арзан болса алмайық, иә? Негізгі фактор, иә. Себебі мен ол кісінің қалай жасайтынын білмеймін да, мен біреу үшін жауап бере алмаймын. Мысалы қандай коммуника қолданды, ол қандай шоколад қолданды. Сондықтан бағаға мән беру керек деп ойлаймын. Ал енді осы бизнестегі ең бір маңызды нәрсе маркетинг. Қалай өткізіп отырсыз, қалай сатып отырсыз? Менің негізгі табыс көзім онлайн, Instagram арқылы. Instagram-да үздіксіз Reels видеоларын түсіріп отырамын, стористарымды жүргізіп отырамын, тоқтатпай. Және ерінбестен видео контент жасап отыру керек үнемі. Және фото-видео түсіруді үйрену керек деп ойлаймын. Яғни Instagram арқылы ғана. Ал жаңағы мысалы үлкен ұжымдық тапсырыстар болады ғой мысалы. Сондай кездерде, ондай келіссөздерді қалай жүргізіңіз? Олар да сізді Инстаграмнан тапты ма? Иә. Инстаграм арқылы немесе таныстар арқылы да келетін жағдайлар болады. Ол кезде келіссөз мысалы өздерінің бағаларын айтады. Сол бағаға қарай мен өзімнің өнімімді ұсынамын. И соған қарай өнімді ұсынып, мен көрсетемін, и олар таңдайды, соған қарай жинап беремін. Көп рахмет сізге. Біздің тағы бір кейіпкеріңіз бар, құрметті көрермендер, оның жасы 13-те. Түркістандық Фатима Әлішерқызы сөз басында айтқанымдай, бір жарым жылдың ішінде 800-ге жуық кітапты оқып шықты. Яғни 365 күнде қанша кітаптан оқып тұр? Бір күн мен білмеймін, енді оны түсіну қиын. Қалай ол жүзеге асып жатыр? Өзінен сұрағым келіп тұр, 5 жылдың ішінде 5000 кітап оқуды мақсат тұтып отыр екен. Ендеше біздің түркістандық кітап сүйер Фатима бізбен байланыста. Фатима, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Мен түркістандық болыпты, номер 12-ші қанатты мектебінен келіп отырмын. Және де біздің мектеп директоры Ростева Марина апай. Тамаша, өте қуаныштымыз. Фатима, айтыңызшы, бір жарым жылдың ішінде 850 кітапты қалай оқып тауыстыңыз? Қай кезде жүзеге асырып жатсыз, бұл не деген жылдамдық? Мен бір жарым жылдың ішінде әртүрлі кітап оқыдым, мен арнайы мектеп жұмыс болғанмын. Мен кітап оқығаныма негізінен 2 жылға жуық уақыт болып қалды. Мен 22-ші жылдың қателіктерін жаз айында бастадым, көктем айының соңында, көктем мезгілінің соңында бастадым мен.
менің кітап оқуыма алғаш әсер еткен ол мектеп кітапханасындағы кітаптар болды. Күніне неше беттен оқисыз? Күніне 3-4 сағат, немесе одан да көп кітап уақыт құртамын. Күніне неше бет оқисыз деймін? Күніне мен 300-200 бет оқимын. Яғни кәдімгі бір орташа бір кітапты ауысып тастадыңыз, иә? Иә. Аха, қандай шығармаларды, қандай кітаптарды сүйіп оқыдыңыз, қайталап оқыған кітаптар бар ма? Әрине, оның ішінде қайталап оқыған кітаптар бар. Көбінесе бұл әлемдік классиктар және де әдеби кітаптар болды. Мысалы, мен де Бердібек Соқпаевтың шығармаларын қайта оқығанмын, және де әлемдік классиктардың Жендер шығармасын қайта оқып жатырмын. Қазір ағылшынша тіл. Ағылшын тілінде оқисыз. Мен оның алдында қазақ тілінде оқыдым. Түсінікті. Енді қай тілде қызығырақ жазыпты? Ағылшын тілінде қызығырақ болып жатыр. Түп нұсқа тілі әлдеқайда жақсы дейсіз ғой. Тамаша, енді 5000 кітапты 5 жылда талсам деген мақсатыңызға жақынсыз ба? Қалай? Иә, әлдеқайда жақын. Қазір кітап оқыған санын 1000-ға қарай таяп қалды. Тамаша, Фатима, танысқаныңызға өте қуаныштымыз. Көп рахмет. Алғыс айтамыз сізге. Иә, сізге де алғыс айтам. Табысты болыңыз. Тәттілеріңізді жақсы көріп, сүйіп, бетнала қызын тәуелді болып сұрайтындар көп болсын. Рахмет сізге. Бұл қай тәуелділік туралы айтып отырғанымды түсінген шығарсыздар. Әзілімді дұрыс түсінбей қалып жүрмеңіздер, құрметті көрермендер. Өздеріңізді ертең осы уақытта ұлттық арнада Өмір көркемде күтеміз. Амандық болсын. Mm-hmm.